Қытайдан келген зор көлемдегі алюмин өнімін Америка үкіметі кәдімгідей тұтқын қалды, барымталады. Бұл жерде не әңгіме тұр? Неге алюмин өнімін тұтқындады? Себебі бұл алюмин өнімдерінде Шыңжаңдағы қазақтар мен ұйғырлардың құлдық еңбегі, мәжбүрлі еңбегі факторы жатыр. Байқадыңыздар ма? Бірінші, мақта өнімдеріне санкция салынды. Екінші, помидор өнімдеріне санкция салынды. Енді қазір мынау күн энергиясынан алатын күн батарейкалы тақтайшаларға санкция саламыз деп. Неге? Ол да құмнан өндіріледі. Ал құм жаңағы Шығыс Түркістанда ең көп. Ол жерде құмдықтар, қандай құмдықтар бар? Такламакан құмдығы деген ұйғырлар жасайтын құмдық бар. Жоңғар ойпатында Жоңғар құмдығы деген бар. Сол сияқты үлкен құмдықтар бар. Енді оған тиым саламыз деген әңгіме бар. Енді қазір мынау алюминді де мәжбүрлі еңбек факторы бар деп оны тиіп тастап отыр. Демек, Америка мен Қытайдың ортасында 17-18 жылы басталған сауда соғысы қайтадан белең алды. Қытайдың үлкен саяси жағынан Америкамен қайтадан шығысамыз, қайтадан Америкаменен жақсы қарым-қатынаста боламыз деген Қытайдың ниетіне қарама-қарсы түрде қайтадан Америка Қытайға бұндай әңгімелерді айта бастауының өзі әрбір деңгейін Америкада мына коронадан тартқан зияны бар, басқа зияны бар. Мына бұғанға дейін олар Орыс пен Қытай одақ болып кетпесін деп алаңдады. Содан Қытайдың ұлттық компанияның бірнешеуі Орысқа жақтас болып, Орысқа көмектесіп сөйтіп еді, оған санкция салды. Қытайлар бірден шошып, себеп Қытай үшін ақша құдай. Қытай үшін алғанда ақша құдай. Алды да бұлар бас салып, ойбай біз Орыспен одақ болмаймыз деді. Қытайдың дипломаттар біз Орыс-Қытай достығының жоғарғы шегі жоқ, Орыс-Қытай достығы деген шектемесіз достық деп неше түрлі әңгімен айтуын айтып алғанмен, енді олар нақ жөпе-жөлгенде үндей алмай отыр. Сіздер әскери одақсыздар ма дегенде оны айта алмай қалды. Енді қайтадан мына жаңасы шығып, қайтадан Америка менен жақсы қарым-қатынасқа түскісі келіп есі шығып отырғанда, алюмин өнімдерін мәжбүрлі еңбек, құлдық еңбекке қатысты деп тиіп тастауы, бұл біздің жұмыстың нәтижесі. Біз мақтанып тұрып айтуымызға болады, біз көтерген тақырыптың нәтижесі Американың Қытайға деген санкциясы. Міне, мәжбүрлі еңбек, құлдық еңбек. Мәжбүрлі еңбек, құлдық еңбек тақырыбын міне көтеріп, сол тақырыптың аясында міне бұл мәселеде Қытайдың тауарына тиым салды. Енді осы құлдық еңбек тақырыбын көтеру, мәжбүрлі жұмыс істеуді көтеру, бұл тубаста кімнен басталды? Атажұрттан басталды. Бірінші осы ақпарат Америка медиасында ресми жариялаған кім? Атажұрт. Құлдық еңбек, мәжбүрлі еңбек. Енді Қытайың бармақты шайнап отыр. Бармақты шайнап, не жаздым жаным саған деп жылайын деп отыр. Не жаздым жаным саған деп. Неге? Қазаққа тиісті, қазақ жет әкесін танытты. Қытай ойлады, қырам, миллиондап қырам, ұлыңды құл қылам, қызыңды күң қылам деді. Өзі өктеммін деді, зормын деді. Ал зор бол, өктем бол, істеп еді. Міне, жаңағы өзіңнен зор шыққанда екі көзің сонда шығады деп, өзінен зор Америка шыққанда Қытай енді шайнарға бармағын таба алмай отыр. Сөйтіп отырған Қытай аяқ астынан тағы бір сұмдық қарекетке бастады. Американың Монтана штатының кеңістігінен, Американың осы атом зымырандар базасы бар Монтана штатының кеңістігінен Қытайдың шпиондық шары байқалды. Қытайдың шпиондық шары. Оны да біз Твиттерде кеше жарияладық, Фейсбукте де кеше жариялап қойдық. Бұл енді таңғажайып оқиға болып тұр. Бұл енді түсініксіз оқиға болып тұр. Бұны батыстың саясаткерлердің өзі түсінбей қалды. Ал мен бұны Твиттерде, Фейсбукте, Ютубте жариялағанда мен 87 жылы анау германиялықтың Қызыл алаңға келіп қонған ұшағының суретімен қосып жарияладым. Ойлаңыздар,
Варшава шарт ұйымы бар, әскери база. Совет одағының шығыс Еуропада қанша әскери базасы бар. Соның барлығының кеңістігінен ұшып өтіп, анау жас авиатор ұшқыш Қызыл алаңға кеп қонады. Сонда бүкіл Совет одағының қорғаныс министрлігі ұйықтап жатқан. Көз соқыр, құлақ керең, жаңағы естімейді, көрмейді, радар естімейді, көрмейді, спутник естімейді, көрмейді, бақыламайды, радиосигналдық бақылау құрылғылар естімейді. Міне, кеңістікте ана металл күйінде ана ұшақ ұшып кеп, Қызыл алаңға кеп қонғанда бірақ біледі ғой. Сонда Мәскеудің амандығы, ол қорғалмаған. Қызыл алаң ең маңызды жер, ол қорғалмаған. Ана шығыс Еуропа, бүкіл Совет одағының армия әскери базасы бар, ол қорғалмаған. Осы оқиға, 87 жылғы осы оқиға, адамзат тарихындағы ең сұмдық оқиға болып қалды. Содан араға 4 жылдан кейін Совет одағы тас-талқан болып отырады. Бұл оқиға Совет одағының, тіпті Варшава шарты ұйымының, шығыс Еуропадағы Совет одағының әскери базаларының әшейін бір қаңқа екендігін, Совет одағының империялық құрылымының іріп-шіріп, құлауға дайын тұрғандығының, ана бір жай кәсіби емес, ұшқыштың өзі ұшып кеп Қызыл алаңға емін-еркін қонғандығы арқылы дүние жүзіне Совет одағын масқара қылған үлкен оқиға болған. Дүние жүзіне Совет одағын масқара қылған. Жаңылмасам 87 жылы майдың 29-ы ма, майдың 20-сы ма 29-ы, мен жаздым Фейсбукқа, өзім ұмытып қаппын. Бұл оқиға кезінде біз 5 па 6 оқитын кезіміз болатын. 6 сынып қой деймін. 6 сынып оқитын кезіміз. Міне, Совет одағына Қызыл алаңға өстіп қоныпты деп газеттен оқимыз. Сонда жаңағы шексілесі қатып ел жұрттың. Яғни Совет одағы жаңағы түйе бойына сеніп жылдан құр қалыпты деген қазақтың аңызы бар еді ғой. Жыл шығады екен, жылды барып кім бірінші көрсе, сол жаңағы жылдың басы болады екен. Содан жаңа түйе мен ең биігімін, мен бірінші болмай кім болады деп бойына сенгенде түйенің құлағына шығып тышқан, күннің шыққанын бірінші көріп жылдың басы тышқан болыпты деп, жылдың басы тышқан деп қазақ айтады ғой, түйе бойына сеніп жылдан құр қалыпты деп. Сол сияқты Совет одағы ісініп тебініп өзін-өзі империя дүние жүзіндегі ойбай мен әлемде бар жерде жоқ екінші елмін деп отырып, сөйтіп Қызыл алаңға Еуропаның ұшқышы келіп қонғанда бір ана қат-қабат шекара, қат-қабат әскери база, қат-қабат мемлекеттік қорғаныс жүйесінің бәрі керектен тыс болғандығын біліп, дүние жүзіне масқара болған. Совет одағының шипасы біткендігін сол заманда дүние жүзі білген. 4 жылдан кейін Совет одағы құлаған. Енді Қытайдың кәдімгі шпиондық шары Американың атом әскери базасының, атом зымырандары қойылған Монтана штатының төбесінен пайда болды. Ол ана Канада жақтан ұшып кетті. Алдымен теңіз арқылы Канадаға кеп, Канада арқылы Монтанаға кепті. Енді қазір Твиттерде өртеніп тұрған бірінші мәселе осы. Лапылдап, лап жанып өртеніп тұрған бірінші мәселе осы болып тұр. Неге дейсің ғой? Мынау тұтас дүние жүзінде нөмірі бірінші әскери мемлекеттің техникасы, технологиясы дүние жүзінде алдыңғы орындағы әскери мемлекеттің жай жеке тұлға Элон Масктың бүкіл спутнигі жер шарының бүкіл кеңістігін бүйтіп көмкөріп қаптап алған әскери мемлекеттің бәленбай біз білетін білмейтін әскери құрылғысы бар, аңду барлау мекемесі бар, көктен спутнигі бар, жерден радары бар, аңдып отырған ел ауыздары аңқайып отырып, ана бақа шаян жеген Қытайдың аспанға ұшырған екінші дүниежүзілік соғыс кезіндегі ескі технологияны қолданған шары ана атом ракета базасының төбесіне келгенде білмей қалған ғой. Ол ана теңізден Америка дейтін құрлыққа келгенде тарс еткізіп атып түсіру керек еді, торғайды атып түсіргендей. Жоқ,
Ол қалқып Канадаға кеп, Канадада қалқыған беті қалқып Американың кеңістігіне кеп, Америкада қалқып жүріп, қай жерде атом әскери базасы бар соған келген. Және оның төменгі жағында өте ауыр бір зат бар дейді. Және ода кәдімгі фотоға түсіретін, камераға түсіретін құрылғы бар дейді.